Армысыздар агайын, тикелей эфирде сұхбат хабары және оның бүгінгі жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біздің бүгінгі хабарымыздың қонағы Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты Руслан Рүстемов. Қадірменді Руслан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сау болыңыз, рахмет. Енді бүгін біз мына қоғамдық бақылау заң туралы әңгіме қозғасақ, шынымен де бұл өзі қоғам күтіп отырған, азаматтық қоғам күтіп отырған өте заңның бірі, сондықтан да өзі мәжілісте де талқылауы біраз уақытқа дейін созылды. Енді сіздерге келді қазір осы заң жобасының қандай-қандай ерекшеліктері бар, қандай-қандай маңызды тұстары бар, соған бір тоқталып өтейік. Рахмет. Қоғамдық бақылау туралы заң және оған ілеспе заңдар бүгін сенаттың пленарлық мәжілісінде қаралып мақұлданды. Жалпы енді өзіңіз білесіз, президентіміз айтып келе жатқанына әділетті қоғамды құру, сонымен бірге мына халықтың үніне құлақ асатын мемлекеттік құрылымдарды қалыптастыру мәселесі өте өзекті, және президенттің өзі ұсынып отырған мына саяси реформаларға да осы қоғамдық бақылау туралы заңның қабылдануы тікелей үлкен бір әсер серпін береді ғой деп ойлаймыз. Сондықтан қоғамдық бақылау туралы заң енді бұл не береді халыққа деген мәселеге келетін болсақ, заңның мақсаты ең алдымен осы қоғамдық бақылау саласында мемлекеттік тетіктерді реттеу, сонымен бірге мына қоғамдық бақылауға қойылатын талаптарды айқындау. Сосын жалпы енді мына қоғамдық бақылау объектісі дегеніміз кім болады, қоғамдық бақылау субъектісі дегеніміз кім болады, неге осыларды айқындап қағидалар бекітілгенмен бірге, сонымен бірге жаңағы қоғамдық бақылау объектілері мен субъектілерінің құқықтары мен міндеттері белгіленіп отыр, регламенттеліп отыр. Енді жалпы осы қоғамдық бақылау туралы заң арқылы болашақта біздің елдің азаматтары осы елдегі мына мемлекет басқару ісіне тікелей араласа алады. Яғни ол дегеніміз не? Ол дегеніміз мына жалпыұлттық жобалардың сапалы жүзеге асырылуына қадағалау жасай алады. Одан бөлек мына қоғамдық бақылау объектілерін, яғни мемлекеттік органдардың тиісті шешімдерінде қоғамдық пікірдің ескерілуін бақылай алады. Сонымен бірге қоғамдық бақылау объектілерінің жұмысында ашықтық пен айқындықтың болуын бақылай алуға мүмкіндігі болады. Енді сонымен бірге әрине бұл қоғамдық бақылау туралы заң қабылданғанға дейін де бізде қоғамдық осы мониторингтің, қоғамдық сараптаманың, қоғамдық тыңдаудың, сосын мына жыл сайын жергілікті атқарушы органдардың халыққа есеп беру кездесулерінің өтуі, қоғамдық тыңдау, сонымен бірге мына қоғамдық кеңестердің жұмысы 16 жылдан бері басталып келе жатқан, оның барлығы әрине жүріп келе жатыр. Басқа да мысалы енді қоғамдық мониторинг жасайтын тетіктер бар. Дегенмен де осы қоғамдық бақылау туралы заңның болмауы осы бір ортақ қоғамдық бақылауға байланысты ортақ бір құқықтық базаны қалыптастыруға кедергісін келтіріп келді. Енді мінекей осы жалпы мына форманың енгізілуі, заңның қабылдануы бұл ортақ бір осы қоғамдық бақылауға байланысты құқықтық мәдениетті, азаматтардың бір құқықтық белсенділігін, құқық мәдениетін қалыптастыруға, азаматтық белсенділігін қалыптастыруға тікелей әсер етеді ғой деп ойлаймыз. Енді жалпы өзіміздің конституциямызда да биліктің бірден бір қайнар көзі халық екені айтылған ғой. Сондықтан бұл конституцияның 33-ші бабына да тікелей сәйкес келеді. Заңның қабылдануы, яғни азаматтардың мемлекет істерін басқаруға тікелей қатысуы, немесе өзінің өкілдері арқылы қатысуы, ұжымдық немесе жеке сипаттағы ұсыныстар енгізе алатындығы, мінекей осылардың барлығы да заңның өзінде айқындалып отыр. Және ең бір маңызды деп айтуға болады, осы заңмен бірге бірқатар жаңа тетіктер қарастырылып отыр. Қандай тетіктер? Ол енді мысалы қазір өзіңіз білесіз, енді қоғамда түрлі мысалы мониторинг сараптама жасалып жатады. Одан бөлек мысалы былай петициялар жарияланып жатады жекелеген азаматтардың тарапынан. Енді осы қоғамда бұрын заңдық тұрғыда реттелмеген еді, осы петиция жарияланады, оның нәтижесі қалай болады деген мәселелер көп көтерілетін. Осы заңда енді осы реттелген ғой, жиі көтеріліп жатқан бұл мәселе. Сондықтан бұл президенттің өзінің жолдауларында да айтылды бірнеше мәрте. Сондықтан осы мәселе қазір қоғамдық бақылау туралы заңмен реттеліп отыр. Атап айтқанда мінекей арнайы уәкілетті орган өзі айқындайтын ашық интернет ресурста орналастырылады. Және петицияны жариялайтын қоғамдық ұйым немесе жекелеген азаматтар ұсыныс бере алады. Ол ұсыныс тиісті заңдылықтарға сәйкес болса, мысалы шекті мәніне жетсе, жаңа өңірдің өзінің қойылған талаптары бар, әрі аудандық деңгейге, облыстық деңгейге, республикалық деңгейге сол шекті мәніне жетсе, сосын шекті мән дегеніміз қанша болу керек? Шекті мән дегеніміз енді қанша қол жинау керек? Мысалы республикалық, мына республика деңгейінде үкіметтің қарауына жататын мәселелер болса, ол мысалы 50 мың
азамат мисалы кол жинау керек. Республикалык деңгээдеги мәселелерде министрлерге мисалга катысып талап болса, ия? Ия, талап болса, бул заңның алғашқы жобасында қабылданғаннан кейін 150 мың болатын тұғын. Ия, ия, ия. 50 мыңға дейін. Парламенттегі тұжырымдамаларды түзету кезінде осындай 50 мыңға дейін төмендеп, осылай қабылданып отыр. Ал енді облыстық деңгейде мысалы өкілді атқару өкілді органның қабылдайтын жаңағы петициясында ол жерде ол 1% деп көрсетілген мысалы. Жаңа облыс халқының 1% ма? Облыс халқының 1%. Иә, иә. Сол деп көрсетілген. Облыстың атқарушы органдары, жергілікті атқарушы орган қабылдайтын неде ол көрсеткіші 2% мысалы. Сондықтан осындай шектеулер бар. Ал енді мысалы аудандық өңірлерде де аудандық мәселе көтеріліп жатады ғой, петиция жасалды. Аудандық деңгейге дейін қабылданатын болып отыр осы петиция. Яғни оларда халқы 50 мыңнан асатын болса, 2,5 мың дауыс болу керек. Ал 50 мыңнан төмен аудандарға сол өкілді атқарушы органның деңгейінде 10% және атқарушы органның деңгейінде 5% көлемінде халықтың дауысы болу керек деген белгіленген, регламенттелген. Енді жаңа жоғарыда айтып отырған онлайн петиция бұл арнайы жаңа уәкілетті орган белгілеген ашық ресурс көздерінде орналастырады деп айттық. Yeah, yeah. Содан кейін бұның тағы бір маңыздысы осы тиісті мемлекеттік орган петицияны қарау нәтижесі бойынша шешім қабылдайды. Және оны жаңағы ашық интернет ресурста белгіленген ресурс көзінде жариялайды. Сондай міндет жүктеліп отыр. Сонымен бірге тиісті орталық мемлекеттік органның бірінші басшысы немесе жергілікті атқарушы органның бірінші басшысы немесе жергілікті өкілді органның төрағасы ресми хабарлама жасауға міндетті. Сонымен бірге осы заңмен бірге регламенттеліп жаңағы петицияны беру, оны тіркеу және қабылдау және оны қарау тәртібі жаңағы регламенттеліп отыр. Енді бұларда тағы да сұрақ. Енді мысалы петиция жарияланды, петиция және өзінің кезекті санын жинады дейік, адамдардың қолын. Енді әрі қарайғы процесс қалай болады? Мысалға сол мекемеге қандай шара қолданыла ма? Немесе басқадай бір тетіктер қалай қарастырылған? Енді кемшілікті жіберген мекемелерге. Петиция шекті мәніне жетіп, ондағы дәйекті мәселелер ұсынылғаннан кейін тиісті орган, мемлекеттік орган оны қарау керек. 10 күн ішінде оған өзінің тиісті қорытынды нәтижесін беру керек. Сосын онда көрсетілген жаңағы мәндер әртүрлі ұсыныстар болатын болса, әрқайсына жеке дара өзінің жаңағы нәтижесін жұмыстың көрсетіп, ақпаратын тиісті интернет ресурс көздеріне орналастыру керек. Енді мысалы кейбір оқиғаларда қылмыстық мәліметтер де беріледі ғой, мысалы осындай осындай орын алып жатыр деген сияқты, петиция жариялап отырады. Ал егер де ол анықталатын болса, сол белгілі тұлғаларға бір заңдық тұрғыда іс-әрекеттер жасала ма, оны құқық қорғау мекемелерінде бірден беріле ме? Оның барлығы да заңда көзделген. Енді жалпы петициядағы мысалы шекті мәніне жетпеген петициялардың өзіне де былай ұжымдық ұсыныс ретінде қаралып, оған тиісті жаңағы жауап берілу керек. Ол қалмау керек, қараусыз қалмау керек. Сосын арнайы мекемелерге жіберілу керек. Арнайы мекемелерге жолданады, тиісті жауап беріледі. Бұл әрине бір жағынан жақсы. Мысалы орталықтағы орталық билік мысалы өңірде не болып жатқанын, облыстық деңгейде ауданда не болып жатқанын бақылап отыруға өте өзекті мәселе. Сонымен бірге жақсы тетік. Сонымен бірге жақсы осы қоғамды бақылауға арналған жақсы тетік деп қабылдауға болады. Бұл енді петицияның енгізілуі осы жаңағы айтқан азаматтардың қоғамдық мәдениетін, қоғамдық бақылау мәдениетін сонымен бірге мына жалпы еліміздегі демократиялық құндылықтарды, сосын ел азаматтарының еліміздегі әлеуметтік экономикалық жетістіктерге үлес қосуына, жалпы адами капиталды бағалауға, құндылықтарды жалпы осы қоса алғандағы осылардың барлығын елдің бір дәйекті даму көрсеткіші ретінде айқындауға толық мүмкіндік береді. Жақсы, шынымен де бұл енді көптен бері көтеріліп жүрген мәселе еді. Әсіресе осы петиция жариялау, мысалға жеке петициялар әлеуметтік желіде жариялап, бірақ оның ешқандай нәтижесі болмай құр қалып жатқан жағдайлар көп болатын еді. Енді мына заң дүниеге келгеннен кейін, ертең мысалға мемлекет басшысы қол қойғаннан кейін бұл тетік заңды түрде жұмыс істейтінінің белгісі екен, жақсы екен. Енді осы қоғамдық бақылау туралы тағы да бір қоғамның назарында болған мәселе, осының алдындағы жобада ма, әлеуметтік желілерде де, ақпарат құралдарында, тіпті депутаттардың өздері де көтерген болатын. Кейбір мысалы Самұрық Қазына сияқты мекемелерді тексеруге, тексеретін мекемелердің тізімінде жоқ екен. Сол сияқты кейбір қорғаныс саласының мекемелерде жоқ болып шықты. Одан кейін тағы да басқа осындай бір арнайы тізімдер болған. Сол тізімдер алынып тасталды ма? Енді осы қоғамды алаңдатқан мәселенің біреуі осы еді. Осы депутаттар да осыны көп көтерген болатын. Жалпы айта кету керек, мына өмірге
Bugün Senatta makulданып отырған қоғамдық бақылау туралы заң бұл көптеген жалпы халықпен бірге жазылған заң деп айтуға болады. Сарапшылардың қатысуымен, сонымен бірге мына шетелдік осы заңды қабылдаған шетелдегі тәжірибелер ескерілді. Солардың барлығы сарапталып қабылданып отыр. Енді бұл жерде қоғамдық бақылау туралы заң осы айтылған мәселелерді толық қамти алады деп ойлаймыз. Оның ішінде мына тұжырымдамалық түзетулердің ішінде жаңа айтылған Самұрық Қазына әл-ауқат қорына қарасты квази мемлекеттік сектордағы ұйымдардың мысалы бюджеттен қаржыландырылып жатқан әлеуметтік бағыттағы сосына жалпылықтық жобаларға қатысты қаражаттар жұмсалып жатқан, сонымен бірге қайырымдылық бағытқа жұмсайтын қаражаттар болса, олар қоғамдық бақылауға алынады деп заңда көзделіп отыр. Сонымен бірге мына Назарбаев университет, Назарбаев зияткерлік мектептері, мына дербес білім беру ұйымдары деп айтамыз. Осы ұйымдардың да, білім беру ұйымдарының да жаңағы бюджеттік қаржы шаруашылық жұмыстары осы неге тікелей заңның әсеріне, заңның жаңағы аясына енгізіліп отыр. Сонымен бірге әскери құрылымдар бар, әскери ұйымдар бар, оларға қызмет етіп жатқан азаматтардың, әскери оқу орындарындағы курсанттардың қал жағдайын білу, жатақханасы бар, оқу орнында тамақтанатын жері бар, жатын орны бар, мінекей осылардың барлығын қадағалауға, жалпы өмір тұрмысы сапасын бақылауға енді жақындары, ата-аналары мүмкіндік алады. Осы мысалы бізде қорғаныс саласының әскери салаға байланысты осындай ата-аналар мәселе көтергенде кіре алмайтын. Енді сонда мына заң бойынша енді кіріп кәдімгідей талап етіп бәрін тексеріп шығуға болады. Заңмен реттеліп отыр осы заңмен. Өте жақсы екен. Енді тағы да бір мәселе, мына қоғамдық бақылаудың ішінде мына қоғамдық тыңдау деген тағы да бір осы қоғам арасында белгілі бір тетіктің біреуі. Осы бағытта қандай заңда қамтылған мәселелер бар? Жалпы өзіңізге белгілі, мына осы бүгінгі қоғамдық бақылау туралы заң қабылданғанға дейін де елімізде анау 2016 жылдан бастап қоғамдық кеңестер туралы заң жұмыс жасап келді. Ол қоғамдық кеңестер туралы заңның ішінде олар төрт мәселе бойынша осы қадағалау жүргізіп келді, бақылау жүргізіп келді. Оның ішінде мысалы қоғамдық тыңдау, қоғамдық сараптама, қоғамдық талқылау, мінекей осындай мәселелер болды, қоғамдық мониторинг. Енді осының ішінде мына қоғамдық тыңдау келетін болсақ, мысалы бұл белгілі бір аумақтағы азаматтардың өзінің өмір сүріп жатқан шекаралық аумағында тиісті жаңағы өмір сүру сапасына әсер ететін мәселелер бойынша қоғамдық тыңдаулар өткізуге мүмкіндік береді. Мысалы бастамашы топ 30 күн бұрын сол қоғамдық тыңдаудың мәтіні туралы, бағыт туралы, объекті туралы нақты ұсыныстарын уәкілетті органға ұсыну керек. Сөйтіп 30 күннің алдында ол ұсынып, сосын 20 күн бұрын оның өтетін орны, қоғамдық тыңдаудың ол белгілену керек. Сосын 3 жұмыс күні қалғанда жаңа қоғамдық тыңдау қатысатын мемлекеттік органдар бар, сонымен бірге жеке азаматтар бар, олардың барлығы хабарлану керек. Содан кейін қоғамдық тыңдаудың өткізілетін орны хабарланғаннан кейін қоғамдық тыңдау өтеді. Оның барлығы заңда көзделген, ол міндетті түрде сол қоғамдық тыңдау болардың алдында қоғамдық тыңдаудың қатысы сайланады, сол жерде қоғамдық тыңдау жиналысының төрағасы сайланады. Одан кейін олар тәуелсіз адамдар ғой енді. Иә, тәуелсіз адамдар. Сол қатысып отырған адамдар ішінде барлық тараптар қатыса алады. Иә. Сосын сол фото видеоға түсуі міндетті. Сол қоғамдық тыңдаудың, содан кейін оны жаңа уәкілетті орган фото видеоны тиісті өздерінің интернет порталдарына орналастыруда міндетті. Сосын тиісті шешім қабылдану керек. Сол арнайы өзінің уақыты бар, хаттамалық рәсімдеуден өтеді. Әрі қарай тиісті шешімдер қабылдау үшін процессуалдық жұмыстар жүре береді. Жақсы, енді осы қоғамдық тыңдауға байланысты да мысалға оларда бір дауыс жинап немесе қол жинап бір шекті мерзімдер бар ма, соны шекті сандар бар ма? Оны мысалға бірінші қоғамдық тыңдау жариялау үшін қандай бір мөлшерлер болу керек? Енді қоғамдық тыңдау бұл жерде оған енді жаңа жоғарыда айттым ғой, шекті мәндер белгіленген өзінің. Бұлар да қандай? Қандай шекті мәндер бар мысалы? Бұл жерде республикалық деңгейде болса қалай болады? Енді республикалық деңгейдегі қоғамдық тыңдау дегеніміз енді үлкен дәйекті мәселелерге байланысты өтеді. Ол енді мысалы парламентте өтуі мүмкін. Парламентте өтуі мүмкін. Ол енді әрине ол енді референдумға қатысты мәселелерге оған жатпайды ол мәселеге. Енді бұл жерде қоғамдық тыңдау ол жекелеген ұжымдардың арасында, жекелеген азаматтардың арасында, былай бастамашыл топтың арасында ұсыныстар түсуі мүмкін. Оның барлығын жаңағы уәкілетті орган сараптайды. Тиісті сол қоғамдық тыңдаудың немесе петицияның мәніне жататын мәселе болса,
содан кейін барып оған рұқсат береді. Оның бір белгілі мөлшерлері, жаңағы адамдардың саны қанша болу керек, қанша пайыз болу керек деген сияқты мәліметтер айтылды. Қоғам тыңдауында ол жерде ондай шектеулер жоқ. Шектеулер жоқ. Аха, жақсы. Енді тағы да бір мәселе қоғамдық кеңестерге қатысты. Шынымен де қоғамдық кеңестер бізде жақсылы жаманды жұмыс істегені рас, бірақ көбінесе қоғам тарапынан айтылатын сыни пікір, олар мына әкімдіктің жанындағы bir kengeş organ sıyaqtı köp meseleler aşık taqlanbaytın bir kengeş degen sın pikirler köp aytılğan bolatın. Mısalı onun içinde kide qarap otsaq qoğamdıq kengestin içinde ıngı osı respublikalıq dengeydegi qoğamdıq kengesti sol respublikalıq ministrliktin bir jağı içindegi enşiles kompaniyanın nemese bir kasıborındardın direktorları degen sıyaqtı sonday kisilerde kirip ketetin jağdaylar boldı. Jergilikti akimşiliklerde de sonday өзінің жаңағы жергілікті бағынышты мекемелері осы қоғамдық кеңестің мүшелері болып отырды мысалға. Сондықтан да бұл да енді қоғам тарапынан бір сыни пікірге ұшыраған белгілі. Осыны реттейтін бір жаңа тетіктер жасалды ма мысалға? Оған бір тәуелсіз адамдарды тарту, азаматтық қоғам белсенділерін тарту көбірек болу керек деген мәселе кірді ме? Өте өзекті мәселе. Жалпы осы заңмен бірге жаңағы өзіңіз айтып отырған қоғам тыңдаудың, қоғамдық кеңестердің жұмысына да байланысты бірқатар баптар регламенттеліп отыр. Оның ішінде бұрын шынында да мына өкілетті органның осы саладағы да есептерін қарайтын болсақ, жалпы қоғамдық кеңестердің тәуелсіз жұмыс жасауына бірқатар кедергілер болып келді. Я заңнамалармен әлі де айқындалмаған тұстары болды. Неке соның барлығы осы ілеспе заңмен бүгінгі қабыл мақұлданған ілеспе заңмен бірге регламенттеліп отыр. Оның ішінде атап айтқанда мына қоғамдық кеңестердің құрамына кіретін азаматтардың санатын айқындау мәселесі, сосын қоғамдық кеңестердің жалпы қызметін регламенттеу мәселесі, одан бөлек қоғамдық кеңестердің жалпы жасақтау мәселесі, осылардың барлығы жаңадан баптармен айқындалып отыр, жаңа ережелермен айқындалып отыр. Яғни болашақта қоғамдық кеңестерді осы жергілікті атқарушы органдардың тәуелділігінен жалпы соларға тәуелділігін азайту, неге осы уақытта қоғамдық кеңестердің енді жалпы болашақта айта кетуіміз керек, жалпы ұлттық жаңағы есеп болады ғой жыл сайын әрбір салада, сол ұлттық есеп тұрғысында ашық тәуелсіз. Иә, ұлттық есепке қоғамдық кеңестердің де жұмыстары сараланып талқыланып отырады. Өте дұрыс. Иә, сондықтан сол қоғамдық кеңестердің сайлануы да 3 жыл мерзімге сайланып отырады. Неге осы 3 жыл мерзімнің ішінде олардың жұмысына баға беру, олардың жұмысын сараптау 3 жылдың ішінде тиісті жаңағы олардың қызметіне де мониторинг жасау жұмыстары жалғасып отырады осылай. Жақсы. Онда шынымен де бұл елге, қоғамға, ұлтқа қажет бір жақсы заң екендігі белгілі болып отыр. Және осы әңгіменің барысында біраз жаңалықтарды жеткіздіңіз. Сізге осы хабарымызға келіп, осы заң жобасы туралы осындай сұхбат бергеніңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Осымен қадірменді ағайын, біздің эфиріміз аяқталды. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабылұлы. Сау болыңыздар.